Assalamu alaikum kadirli dostlar. Mağam oppozisiyalık Alğa Kazakstan Siyasi Partiyası'nın kuruşu retinde şanjaktan azamattar xabarlasıp jatat. Ertürlü suraktar koyat. Sonun içinde əsiresi kazir ODKB Eurozes keden odak jönünde soğan sizdin köz qarasıñız qanday degen suraktar bar. Bu meselelerge menin köz qarasım aykın. Kaysı olsa da bu odaklar bizge emes. Yani oğan kiretin başka da burunğu odaktası respublikalar emes. Tek kına Ресей'e kajet. Ресей bayağı özünün kenges odağı kesindegi metropolia jağdayında başkalarga kalay diktat jasap otursa, kazirde solay jasağız keled. Sol üşin kurdu bu odaklarda. Және соны пайдаланатты әркез жағдайды. Соның ең өрескел, ең белгілі мысалы өткен қаңтар қырғыны. Сол кезде өздеріңіз білесіздер, біздің халқымыз көшеге алаңдарға шығып, мына диктаторлық өзіміздің биліктің кетуін талап етті. Міне сонда Назарбаев пен Тоқаев өздерінің бастығы деуге болады. Тоқаевқа шығып, оны менен келісіп Қазақстанға ОДКБ-нің бітімгерлік күші ретінде Ресейдің жазалаушы әскерін кіргізді. Сөйтті де үлкен қырғын жасап, халқымыздың бейбіт шеруге шыққан қаншама азаматтарын, бейкүнә азаматтарын, жүздеген, тіпті мыңдаған азаматын қаза қылды. Ал бұны олар қазір біз Қазақстанды құтқарып қалдық деген әңгіме айтып отыр. Ол өтірік әрине. Олардың құтқарып қалғаны сол халық қырғын жасап құтқарып қалғаны, халықтың қаһарынан құтқарғандары ол мына диктаторлық өзіміздің билікпенен қазір отырған Тоқаев. Халықты атуға бұйрық берген сол Тоқаев. 20 мың терроршы келді деп өтірік айтқан Тоқаев. Соны құтқарып қалды. Ал енді бұл жағдайда әрине бұдан әрі қарай біздің бұл одақта отыруымызға ешқандай мүмкіндік жоқ. Біз олардан шығуымыз керек. Өйткені біз еркін экономикалық даму үшін мәндегі мемлекет, тәуелсіз мемлекет болу үшін бізге бұл ауадай қажет. Және мұны тек тым неғұрлым тезірек жасасақ, сол ғұрлым өзімізге дұрыс болады.